Сәлем, достар, қалайсыздар? Өткенде, білесіздер, мен әжемнің печеньесін, тамақтарын бәрін жеп қойғам. Соған бүгін атам маған ұрсып жатыр: «Неге жейсің? Әжең саған жаза ретінде бөлмеге қамаймын», — деп. Мен бұл бөлмеден қашып шығып кетуім керек, атамнан қашып, в общем, үйден шығып кетуім керек. Мама, мені атам көріп қойды, достар, айғайлап жатыр: «Кір үйге!» Жарайды, енді кірем қазір. Көрейінші, мына жақтарды қашатын жерлер бар ма екен, иә? Мәссаған, не деген гүлдер! Атам деген бақ жайнатып жатыр ғой деймін. Охо, мына бөлмеге кірдім қашайын деп. Oh my God, не деген мынау, не деген тұзақ? Мен қашып кетеді деп тұзақ қой. Өліп қалдым, қыздар, жігіттер, өліп қалдым мен. Мә, қазір екінші попытканы көреміз. Аха, о, ключ алдым. Мәссаған, мынау немене? Ара арада маған тұзақ қойып қойыпты уже. Мама, мен қашып кетемін, мен бәрібір қашамын. Ата, қарап тұрыңызшы. Мама, ыстық екен мына жер. Лава ма, не мынау? Мә, ыстық, ыстық лава, қайнап тұрған лава. Қайдан әкеліп қойыпты, достар, бұл лаваны? Мәссаған. Ал екінші бөлмеге кіріп жатырмын. Мә, екінші бөлмеде айналатын коробка. Мәссаған, атам тұр екен мына жерде. Атадан қашамыз. Ата, мені ұстай алмайсың бәрібір, сенен қашып кетемін. Мама, өліп қалдым. Езіп тастады ғой мені, аямайды екен мына ата. Достар, мен прямо езе салды ғой мыжып. Бәрібір мен өлмеймін ғой, білесіздер, достар. Достар, комментарий, лайк, тіркеліп кетеміз. Аха, ойбай, достар, екен, немене болып жатыр маған? Сіздердің қолдауларыңыздың арқасында тағы да видео шығаратын боламын. Алтын саусақтармен лайк басып, тіркеліп отырыңыздар. Алда тағы қызықты видеолар шығаратын боламын. Мәссаған, атамның қоймасы ғой деймін бұл. Че-то, ойбай, мына жерден секір, мынаның үстіне секіруге болмайтын сияқты ғой, достар. Че-то мына жақтан қалай қашамын енді мен? Че-то, иә, а, мына жерде бір есік көрдім. Мә, қараңғы, достар. Атамның мынау не жасап қойыпты қоймаханасында? Мәссаған, атам секретный бірдеңкелерді жасап жатыр. Страшно, қорқынышты ата екен бұл бар ғой. Достар, сендердің осындай аталарың болса, не істейсіздер, достар? Қашасыздар ма? Комментарияға жазып кетіңіздер. Мына жақта не деген машинкалар жүріп жатыр? Қалай қашамын мына жерден, иә? Өліп қалдым, достар. Ал керек болса, уайымдамаңыздар, қашамын мен бәрі. Қашамын дедім ба, қашамын. Окей, окей, мені жібергісі келмей жатыр екен атамның. Так, ой, мына ключті алып алайын, что керек болып қалар. Мә, мынау не, достар, қайшы ма? Мама, лава бар еще астымда. Ыстық екен прям. Ух ты, мәссаған, атам қасықтардан не жасап қойыпты? Қара, қалай басы жасайды, иә? Мә, лаваның үстінде не мынау? Лаваның үстінде бургер ма, сыр ма, бірдеңке ғой деймін бәрін. Әнекей, тағы бір ключ алдым, менде уже үшеу болды. Төртінші бөлмем ба мынау? Мә, достар, келдім мен бөлмеме, қаштым, үйіме келдім. Басқа, oh my God, атам мені ұстап алды, мені ұра салды ғой, достар. Мені ұра салып, лақтырып жіберді ғой, есікті жауып тастады. Енді не істеймін, иә? Мә, соншалықты жауыз екен. Мен бәрі қашудың жолын іздеймін. Мәссаған, мына жерде кнопка бар. О, лестница шықты, әнекей. Ха ха ха, ата, қарап тұр, мен саған әлі көрсетем. Бәрібір қашамын мен, ұстай алмайсың. Мына жерден қараш, электрошок қойып қойыпты ғой. Мәссаған, достар, не деген адам, иә? Достар, қалай ойлайсыздар, мен қаша аламын ба, жоқ па? Видеоны соңына дейін қараңыздар міндетті түрде. Достар, видеоға комментарий, лайк жазып кеттіңіздер, лайк басып кеттіңіздер, тіркеліп кеттіңіздер. Міндетті түрде алдағы уақытта қызықты видеолар шығаратын боламын. Мәссаған, атам мені мына машинкамен мыжып кетейін деп тұр ғой. Ата, қойсаңызшы, мен просто так білмей қалдым ғой, әжемнің менен жасырып қойған тамақтарын жеуге болмайтынын білмей қалдым. Уәләлә, қашып кеттім. Мен бір тамақ жегеніме бола сонша қамап тастады мені, сонша ұрып соғып, иә. Қалай, достар, солай жасауға бола ма? Мәссаған, өліп қалдым. Мынау немене, ет мұжатын нәрсе жасап тастаған ғой еще. Как так можно, да? Окей, окей, аха, қашып жатырмын. Мен атамнан қаштым, мен әжемнен қаштым, мен сенен де қашамын деп бәріне. Мәссаған, ал керек болса, қашу керек па саған? Окей, енді көреміз, қайтадан бастаймыз. Достар, мен бірінші өліп қалып жатырмын, сосын қайтадан секіріп, қайтадан бастап жатырмын. Көмектесіңіздерші, қалай бастауға болады бұны? Мәссаған. Чё-то не то. Аха. Мына жақта немене жасап қойыпты, иә? Ата деген жаман қатты басы жасайды ғой деймін, осы атаның шы. Не деген заттар жасап қойыпты? Жоғары төмен, жоғары төмен жүретін бетондар ма мынау? Сол бір тамаққа бала осылай жасап қойса, әй, білмедім. Басқа нәрсе жасасам, мен біраз жолы жоқ қылатын сияқты ғой бұл мені. Иә, достар. Так. Енді қайда барам? Өлі, түсіп кеттім, ал. Ничего, енді қайтадан бастап секіреміз. Достар, сіздер бұл ойынды ойнап көрдіңіздер ме? Жалпы ақырына дейін жеттіңіздер ме? Мен қалай ойлайсыздар, мен соңына дейін жете алам ба? Бұл жауыз атадан қаша аламын ба? Деген ой келіп тұр менде. Так, комментарий жазып кетеміз. Ойнадыңыз ба, ойнамадыңыз ба, көрейік. Соңына дейін жете алдыңыз ба? Жауыз атадан қаша алдыңыз ба? Мә, мен мына жерде ұшады екенмін ғой, достар. Қандай күшті, иә, ұшқан. Желдің күшімен соншалықты ұшып, осы жаққа келдім. Окей, окей, жоғарыда не бар екен? Тағы алдында қандай сынақтар күтіп тұр мені, оны білмеймін. Мына жерге түс дейді қараңғылықтан. Мәссаған, түстім ал. Мына жерден қалай секірем мен? Өлі, мен өліп қалады екенмін ғой мына жерден секірсем, достар. Так, екінші ұрынысты көреміз. А, мына жақта кілем келеді екен, жүретін, ұшатын кілем келеді екен. Енді хоп, ойбай, тура лазердің үстіне міндім ғой мен деген, достар. Ладно, қайтадан көреміз, кәні кел. Достар, мына кілемдегі менің ата-анамның суреті және менің суретім, қараңыздаршы, не жасап қойыпты, иә. Окей, өттім, достар. Ойбай, ключті ұмытып кеттім мен. Ал керек болса, лазерден не жасап қойыпты мынаны? Электрошок қой деймін, мынау тоқтар шығып тұр чё-то. Электрошоктан мә, мен қашып кетпесін деп осындай дүниелерді жасап қойыпты, страшный да. Ойбай, қандай ата бұл? О, өліп қалдым, достар. Окей. Сендердің осындай аталарыңыз болса, не істейсіздер, достар? Қашасыздар ма? Мен вообще қашқым келіп жатыр мына жерден. Вообще бір күнді тұра алмаймын. Окей. Мына жер. Әжем менен тамақтарды тығып жейді, атам болса мені жазалайды тамақтарын жегеніме. Енді қарным ашса, конечно, жеймін да, дұрыс емес пе? Өздері дұрысты тамақ бермесе, мә, мына жерде балта ма, неменеден өтіп жатырмын мен. Мәссаған, сіздер мынандай тұзақтардан өте аласыздар ма? Мынандай сынақтар қойып қойыпты маған. Не деген сынақ бұл? Мәссаған. Оп, жүгір, жүгіремін, жүгіремін. Хорошо, что мына жерге тұрып алуға болады екен, достар. Әйтпесе мен мына жерден өте алмайтын сияқтымын ғой. Мен қалай ойнап жатырмын өз, достар, сіздерге ұнап жатыр ма видеоларым? Егер ұнап жатқан болса, комментарийге өтініш, ұнап жатыр деп жаза кетіңіздер. Осы бір айдың ішінде 1000 подписчик және лайк, комментарий жинауым керек, достар. Соған көмектесіңіздер. Алтын саусақтарыңыз құры қарап жатпасын, маған көмектесіңіздер. Алдағы уақытта қызықты видеолар шығатын болады, соған маған мотивация боласыздар, достар. Так, окей, мына бондтар ма, гайкілер ма, түсінбеймін мен ше мынандай нәрселерді. Еще бондқа электрошок жалғап қойыпты. Мәссаған, қандай басы істегіш ата. Сәл қалды ғой өліп қалуыма. Так, мына жақта еще бонд бар екен. Мә, бұл жер маған оңай сияқты болып тұр. Ойбай, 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 ойбай! А, үлгердім. Қап, болады. Ойбай, көп қуанып жібердім мен. Так, так, мынау деген өте опасно екен. Мә, екінші ұрыныста да өте алмай жатырмын, достар. Ойбай, ойбай, ойбай! Үлгерем бе, үлгерем бе? Үлгердім, өттім, достар. Еке, мәссаған, мына жерде роботты қинап жатыр, достар. Босатайын ба ана робот па, немене мынау? Қазір мен мына кнопкаларды басып жатырмын, чтобы мына жаққа маған жол ашылу керек па, че то не істеу керек? Қазір төрт электрошок болып, бесеуін қостым. Мә, не болып жатыр, достар? Мына жерде мен тартып алды, магнитиса ма, не мынау? Мені көтеріп алып бара жатыр, ұшырып алып бара жатыр, достар. Мен, мә, атам мені ұстап алды, ұрыс, төбелесейін деп жатыр. Мама, анашым, мына қарашы, мен анашымды не істеп қойдың сен? Сен жамансың, қазір мен саған көрсетемін. Анашымды жібер деймін мен саған, жібер. Қазір мен саған көрсетемін қалай істеу керек екенін, қалай адамды қинау керек екенін. Сен сондай жауыз атасың, тазбассың сен, тазбас. Мә саған, мә, керегіңді ал. Керек па осы саған? Неге қинап жатсың мен, анашым? Ойбай, мынау не жіберіп жатыр маған? Лава жіберіп жатыр. Мә, достар, қандай жауыз ата, иә. Мен қорықпаймын, бәрібір сені түбі жеңемін, қарап тұр. Мә, керегің ба саған? Керек осы ма саған? Ал керек болса. Тыныш жатпайсың ба үйде? Бір тамаққа бола осынша менің семьямды қорлап жатсың сен, қинап жатсың. Мә, анау лазер шығарды енді. Ал керек болса. Мен жеңілмеймін, мен берілмеймін, көресіздер ғой. Oh my God, бәрі сені жеңіп шығамын мен. Oh my God, атам не істеп жатыр? Мәссаған, ата тегіндікке өлмейді екен. Ой, қара саған, мен бәрі сені жеңемін, жеңдім сені. Ал не істей аласың? Ал жібер менің анашымды, қинамай. Ата, болды, басқа жемеймін мен әжемнің нәрселерін. Анашым, анашым, рахмет сізге. Болды, кетейік, жүр, бұл жерден қашамыз, атамнан қашып кетейік. Басқа мен тәртіпсіз болмаймын. Анашым, не істеп қойған сізге? Анашым, кетпеші, тастап кетпеші мені, анашым. Мә, мен анашымды алып кетуім керек еді. Анашым мені құтқарды, рахмет сізге, анашым. Ай, достар, енді мен не істеймін, иә? Мәссаған, достар, мә, достар, мен ұттым. Анамның арқасында мен ұттым, атаны жеңдім, достар. Ура, ура, достар, мен жеңдім. Мәссаған, атаны неужели мен жеңдім ба? Но бірақ анамды құтқара алмадым ба деп ойлап тұрмын. Достар, лайк басып, тіркеліп кеттіңіздер. Міндетті түрде алдағы уақытта қызықты видеолар шығаратын боламын. Мен сіздермен бірге болған Мама Тони. Сіздерді жақсы көремін. Алтын саусақтарыңызбен лайк басып, тіркеліп алыңыздар. Видеоны соңына дейін қарағаныңыз үшін рахмет. Сіздерге алғысым шексіз.